Сәлем баршаңызға. Бүгін парақшамда негізі көп деген сұрақтар келіп жатыр. Соның ішінде мына екі сұраққа жауап берейін. Яғни орхидея гүлім гүлдемейді және бугенвилия гүлім гүлдетамадым. Қай жерінен кесесіз, қалай гүлдетесіз, сол жайлы ашық айтыңызшы деген оқырмандарым жазды комментарияға. Негізі комментарий көп қараймын, оқимын. Егерде жазсаңыздар, лаж болса сол сұрақтарыңызға жауап шығаруға тырысамын. Ал кеттік, орхидея гүлінің гүлдету үшін не істейміз? Ең бірінші, орхидея гүліңіздің топырағын ауыстырып аласыз. Егерде сыйлыққа келген орхидея болса, немесе топырағы нашар болса, топырақ қандай ауыстырамыз? Для орхидея деген ішінде керамзиті, мох, карасы бар, дайынға отырғыза салсаңыздар болады. Сосын жаңағы прозрачный болу керек горшок. Прозрачный дегеніміз ішіндегі тамырына жарық түсіп тұру керек гүлдің. Себебі шет мемлекетінде бұл талға өрмелеп тамыр жабысып ағашқа өсетін болғандықтан, сондай гүл болғандықтан біздің мемлекетте мынандай жаңағы ағаштың қабығына егуді талап ететін гүлдердің қатарынан. Сондықтан жаңағы осындай орхидеяға арналған топыраққа еккендеріңіз дұрыс. Одан кейін горшок прозрачный болған себеп жарық жеткілікті болу керек тамырына, және сонымен қатар мынау тамыры ашық сұр түскен кезде суғарасыз, яғни тамырынан білінеді орхидея гүлі. Ал мынау жапырақ сияқты қою жасыл болған кезде онда суғармайсыз. Негізі мен орхидея гүлін бүйтіп дайын сатып алғаннан гөрі өзім алып бүйтіп гүлдеткенді жақсы көремін. Себебі әр бутонына қуанып, өте үйде гүлдеткен жөні бөлек болады. Орхидея гүлін өсіретіндер түсінеді негізі. Одан кейін топырағын ауыстырып алып, жарық жерге қоясыздар. Жарық жер дегеніміз жаңа күн түсетін терезе емес. Күн түсетін терезе болса, жапырақтары тез күйгіш болады, яғни жапырақтарында домалақ, ожог тез алып қалады. Сондықтан жапырақтарын күн түсетін терезеге, жалпы гүлді, орхидея гүлін қоймайсыздар. Фитолампаға қойсаңыздар болады, жарық жеткіліксіз терезе болса. Егер жарық түсетін терезелеріңіз болса, бір күн түспейтін батыс болса да сондай терезелеріңізге қойсаңыздар болады. Витаминмен бір рет жаңағы гүлдетуге арналған витамин или орхидеяға арналған витамин алып, бір рет витаминмен или бір рет жай сумен суғарып, солай чередовать етіп отырсаңыздар болады. Сосын орхидея гүлі янтаринді жақсы көреді. Янтаринмен жапырақтарын сүртіп, жаңағы суғарып тұрсаңыздар болады. Орхидея гүлінің сұрақтары бітті. Бугенвилия гүлінің негізі ыстық жақта өсетін гүл болғандықтан жарық, жылы жер керек. Жарық болғанда күн түсетін терезені талап етеді. Енді жаздың күні қатты 40 градус ыстықта алып тастайсыздар. Басқа уақытта толық күн түсетін терезеде тұрады. Қысымен, күзімен, көктеммен тұрады. Бұл жаңағы суды талап етеді. Суды талап еткенде жаңағы топырақ қатты 100% құрғап кетпей жатып су құясыздар. Жаңағы доллар гүлдері бар ғой, сол сияқты емес қылып топырағының бір беткі жағы құрғады, құясыздар. Әсіресе гүлдеп тұрған кезде суды көп талап етеді. Себебі жаңағы гүлдерін ұзақ ұстамай түсіріп қояды. Сосын жапырақтарын шөлдесе, жапырақтарын тастап жібереді. Сонымен қатар, егер жапырақтар қарайып жатса, онда суды көп құйып жүрсіз деген сөз. Күн түсетін терезеге қоямыз, суды солай суғарамыз, қатты шөлдетпей, қатты құрғатпай топырақты. Одан кейін витамин қалай құямыз? Жаңағы любой витаминді, гүлдетуге арналған витамин алып келіп, жаңағы мына жерде мен гүлдетуге арналған деген жаңағы агрикол алып келгенмін, соны беріп жатырмын. Бұны негізі 2 литрға 5 миллиграмм деп жазылған, яғни 1 чайны ложка деп жазылған, ал мен қазір 1 литрға жарты миллиграмм жасайтын боламын. Бұл болмаса да жалпы любой орхидеяға арналған сондай гүлдетуге
арналған болса болады. Бананның қабығының суы болады, сонда жасасаңыздар да өте жақсы. Жалпы гүлдетуге арналған витаминді қажет етеді, себебі гүлдері майда болып қалады. Сосын жаңағы онша ұзаққа тұрмай сәл-сәл гүлдейді де түсе беретіні болады. Сосын бұл орхидея бугенвилия гүлін күзде кесіп тастаймын. Неге кесіп тастаймын? Күзде демалып, сонда жазда күн түскен кезде жақсы гүлдейтін болады, қалың болып. Және формасын шығаратын болады. Сол кесіп тастағандарын отроска жасасаңыздар болады. Мынандай қысқа етіп кесіп тамырлатсаңыздар болады. Жалпы күзде тамырлау шанс аздау болады да, көктемде жақсы тамырлайды. Егер кесем десеңіздер, ерте көктемде кессеңіздер, уже күн ысып бастаған кезде гүлдеп бастайды. Тамырлатқанда суда да тамырлайды. Астында видеода бар, менде суда тамырлатқанымда, топырақта тамырлатқанымда, соны көрсеңіздер болады. Өте оңай, күтімі қиын емес, бірақ ең бір минус бар бұл бугенвилияның. Мынау орхидея мысалға ешқандай жапырақ, гүл тастамайды ғой, тап-таза тұрады ғой, пластмасс гүлдер ұқсап. Ал мынау бугенвилия жапырағын, гүлін тастап тұрады да, кішкене мусорды көп жаңағы шашады. Солысы бар. Терезені алдын бәрі жапырақ, гүл шашылып жатады. Бұл бугенвилияны өсірем десеңіздер, сондай әдеті бар. Жаздың күні бірақ жазда далаға егіп қойсаңыздар, жазда жақсы, далада шашылса да ештеңе қатты біліне қоймайды. Сондықтан жазда далаға шығарып тастаймын. Менде ана жақта розовый түстері де бар. Өткенде гүлдеп тұрған көрсетіп едім ғой, гүлдеп бастаған. Соларды уже далаға шығарып тастағанмын. Сол, жалпы алда сұрақтарыңыз болса, қоя отырыңыздар. Айтпақшы, тар горшок керек, бугенвилияға тар горшокты қажет етеді. Жаңағы тамыры толмаса да гүлдемеуі мүмкін. Жарық күн түспесе де гүлдемейді, сосын витамин қажет етеді. Сосын топырағы да құнарлы болу керек. Құнарлы деген жаңағы негізі аула топырағын араластырып ексе де жақсы өседі. Сосын жаңағы бугенвилия гүліне мен вермикулит көп қосамын, себебі вермикулит жаңағы құйған витаминімізді бойында ұстап қалады да, сорып қалып келесі сумен суғарғанда сол витаминдерді беріп тұрады. Сосын бугенвилия мен орхидея көп витаминді талап ететін болғандықтан осы екеуіне витамин құйып тұрамын. Маған вермикулит араластырғанның топыраққа постоянно араластыруға тырысамын, себебі витаминді қажет етеді. Ал тағы да сұрақтарыңыз болса комментария жазыңыздар, бұйырса алда шығаратын болам. Ойлап жүрмін, өзімде жоқ гүлдерді алып келіп сіздерге жаңағы өсіріп көрсететін боламын. Көбейтілу жолын, пересадка жасау жолын. Қош сау болыңыздар. Рахмет қарағандарыңызға. Ұнаса жаңағы тіркеліп, достарыңызбен бөлісіп, қоңыраушаны басып қойсаңыздар, және лайк басып өтсеңіздер, өте қуанып қалар едім.